Абай әлі де қысылмай күле қарап, Маймасарды мысқыл еткендей мырс етті де, арт жағында тұрған домырын алып, даңғылдатып тарта бастады, жауап қатқан жоқ. Ал айтсаңшы, қасыңа жолдас қып мына отырған барлық атпал жігіттерді ертем, тек емеуірімді білдірші, деді. Майеке, қойыңыз деймін, уа, тіпті де қоймаймын, білдің бе? Япырау, осы сізге түсір олжа бар ма, тым құрыса, женге болсаңыз бір сірә еді. Женге болмасам, женгеден артық айызым қансын. Абай күліп жіберді де, бір ерекше ойнақы тентектік тауып. Осы бір емес, екі емес, шын қоймайсыз ба деп, домбырасын тоқтатып, алдына көлденең салып, Майбасарға қадала қарады. Күлімсіреп қараған үлкен көздерінде аса бір қызулы жалын көрінгенде еді. Ал, қоймадым, деп Майбасар қайтер екен дегендей ежірейе қарады. Абай өзі көрген шөженің қалпына салып, күлімсіреген көзін сығырайтып, басын жоғары көтере беріп, соқтырта жөнелді. «Уа, қой десе бір қоймайсың, аз болды ма, Майеке, осында көрген қызығың, кертіп жебақ жүрсің ғой, қарқаралы халқының, жал жаясын шұжығын, алған жеген аздаяқ, тағы бірді тауыпсың, уа, алшынбайның қызы кім, адақтамақ сертің бе, осы өңірді елінің жүйрігімен жортағын, айтпай-ақ қойсаң не түшеді, сонда да бармеді ортағың, күз-күздеп бір қоймайсың, бұқасымен қашырар, сол ауылдың торпағын, біле білсең осы сый, жетер еді қайнаға, орайы болмас қалқаның», деп сықылдап күліп Абай Майбасарға қарай жантая кетті. Үйдің іші әрі қайран боп, әрі сүйсініп, қарқылдай күне күле жөнелді. Майбасар қысылғаннан, үнсіз ғана лекітіле күле беріп, Абай бітірген уақытта басын шайқап, тым құрып, боқтап жіберді де, «Қап, қап, мына жаманның қылығынай, енді қайттым, бәтірау», деді. Абай күліп мысқылдап, «Бол, айтатын болсаң өлеңмен айт, Майеке, әйтпесек тыңдамаймын», деп басын шайқады. «Ал бәлем, соңынан қалмайсың, ала сыбағанды алдың ба? Шоқ, шоқ енді», деп жақып қып қызыл боп, шексілесі қатқанша күлді. «Қап, мына шаншардың жиені, Олжан жеңешем ау, сені бүйткізіп отырған, бәлем, ауылға барған соң сыбағаңды берермін, шешең айтып», деді Майбасар. Төлепберді Борахандарда мына сөзінің төркінін ұғып, «Бәсе, нағыз тонтай, тонтайдың жиені ғой, сайқымазақ шаншардың шаныспасы ғой мынау», деседі. «Уа, бұл өлеңді бір жерден қойнынан салып әкелдім бе?» деймін. «Өлең айтушы ма едім бұл жаман?» деп Майбасар әлі қайран болып отыр. Шынында Абайдың өлең жазып, өлең айтатын бұл үлкендердің көрген сезгені осы ғана. Абай өзінің қалжыңынан мұндай үлкен әсер болады деп ойлаған жоқ еді. Енді қайтадан өз-өзінен қысылыңқырай бастап, «Өз өлеңім емес», деді мынау үлкендердің шамасын біраз қылжақ еткендей боп. «Бағана кешке шөжені көрбем, соның өлеңі», деді. Үйдегілер нанар нанбас болып жапырлап сұрастыра бастағанда, Абай бір қалыпты күлімсіреген жүзбен сыр білдірмей отырып, «Осында бір Майбасар деген ағам бар, күнде сөйтіп маза бермейді, соған жауап үйретуші дебем, сол кісі үйретті», деді. Шөженің бағанағы мысқылшыл, ойнақы, ашы күлкісі Абайдың қазір көз алдында. Жаңағыдай Майбасарды жайратып салғанына Абай да өз ішінен қатты рыза болатын.